Ассаламу алейкум, эфирде 24 кезет арнасының түскі жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Биыл алғашқы жарты жылда Жетісу облысына 188,2 миллиард теңге инвестиция тартылған, соның 136 миллиардтан астамы жеке қаражат. Бұл жөнінде бүгін президент қабылдауында болған аймақ жетекшісі Бейбіт Исабаев мәлімдеді. Облыс әкімі мемлекет басшысына өңірдің биылғы 7 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуының қорытындылары туралы есеп беріп, алдағы жоспарын таныстырды. Жалпы биыл алғашқы 6 айда Жетісу облысының қысқа мерзімді экономикалық индикаторы 112,4%-ға жеткен. Қазір аймақта өнеркәсіп өндірісін өркендетуге басымдық берілген. Бүгінде Кербұлақ ауданындағы металлургия комбинаты, Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағындағы Қазақстан-Қытай халықаралық өнеркәсіп қаласы индустриалды паркі, Жоңғар қақпасы аумағындағы қуаты 1 гигаватт болатын жел электр станциясы сияқты ірі жобалар жүзеге асырылуда. Бұдан бөлек жыл соңына дейін өңірді газбен қамту деңгейін 56,5%-ға дейін жеткізу көзделген. Ал 2028 жылға қарай Жетісу облысы көгілдір отынмен толық қамтылады деп күтіліп отыр. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев өңірді әлеуметтік экономикалық тұрғыдан дамыту және халықтың әл-ауқатын жақсарту бағытында нақты тапсырмалар берді. Мемлекет басшысы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуының өсу нүктелері болып табылатын ауыл шаруашылығы, транзиттік, транспорттық мүмкіндіктер, инфраструктуралық құрылымдар, туризмді дамыту мәселесі. Содан кейін ең негізгі мақсат бұл халықтың тұрмыс жағдайын лайықты өмір сүруіне барынша жағдай жасау жөнінде бірқатар тапсырмалар берді. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Паралимпиада ойындарының екі дүркін чемпионы Давид Дегдеревті құттықтады. Давид Дегдеревті Паралимпиада ойындарының екі дүркін чемпионы атануымен шын жүректен құттықтаймын. Ол ерекше ерік жігер танытып, жеңіс тұғырынан көрінді деп жазды мемлекет басшысы өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында. Естеріңізге сала кетейік, парапауэрлифтингтен сынға түскен қазақстандық спортшы Парижде 188 келі зілтемірді көтеріп, Паралимпиада ойындарының екі дүркін чемпионы атанды. Бұған дейін Давид Токио төріндегі жаһандық жарыста дәл осылай топ жарған еді. Қазақстан мен Қырғызстан елдері арасындағы сауда-саттық артады. Бүгін Сенат қос мемлекет арасындағы сауданы ұлғайтуға арналған құжатты мақұлдады. 2022 жылдан бастап арадағы тауар айналымы екесе өсіп, былтыр 1,5 миллиард ақш долларына жетті. Осыған байланысты Қарасу және Ақтілек автожол өткізу пункттері ауданындағы индустриалды және сауда логистикалық кешені құрылмақ. Оның жалпы алаңы 7,5 шаршы шақырым. Оның Қазақстандағы бөлігінің алаңы 3,6 шаршы шақырым. Ал Қырғызстан бөлігінің алаңы 4 шаршы километрді құрап отыр. Біздің мемлекеттеріміздің басшылары 2030 жылға дейін тауарлар айналымын 2 есеге ұлғайту және 13 миллиард ақш долларын жеткізу бойынша тапсырма қойып отыр. Осыған байланысты Қарасу және Ақтілек автожол өткізу пункттері ауданында индустриялық сауда логистикалық кешен құру, екі жақты ынтымақтастықты жандандыру және өзара тауар айналымын ұлғайтуға ғана емес, сонымен қатар үшінші елдермен сауда кеңейту және халықаралық тауар өндіруші жүйелерге тиімді ықпалдасу үшін қажетті қадам болып табылады. Дәмхана меймандарынан талап етіліп жүрген 10%-дық қосымша ақыға тыйым салынады. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиев мәлімдеді. Оның айтуынша еліміздегі ішкі сауда ережесіне өзгеріс енгізу жоспарланып отыр. Әуелі бұл тұрғыда тиісті талқылау ұйымдастырылады. Внимательно изучили законодательство. Әрине, бизнес өкілдерінің кейбірі осы өзгерістермен келіспеуі мүмкін. Бұл мәселе мейрамханаға келген қонақтарға көрсетілген қызмет үшін қосымша ақы алуға қатысты. Қазір бұл ақыны сіздер чектерде жазылып жүргенін көріп жүрсіздер. Енді бұл алымды заңсыз ететін тиісті талапты белгілейміз. Яғни қызмет үшін 10%-дық алым қойылмайды. Неге адамдар көрсетілген қызметке екі мәрте төлеуі керек?
Ақтөбеде агроөнеркәсіп кешенін субсидиялауға бөлінген 1 миллиард теңге қолды болды. Қаржылық мониторинг агенттігі жүргізген тергеу барысында мемлекеттік қаражатты жымқырған 3 азамат анықталды. Олар 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Сотқа дейінгі тергеу кезінде залал өтеліп, айыпталушылардың жылжымалы және жылжымайтын мүлкі мемлекет пайдасына тәркіленді. Сыбаға мемлекеттік бағдарламасы аясында аграрлық несие корпорация акционерлік қоғамы Ақтөбе филиалынан несие алу кезінде алаяқтық фактілерін қаржылық мониторинг агенттігі анықтады. Тергеу барысында 4 шаруа қожалығының өкілдері жалған құжаттарды пайдалана отырып асыл тұқымды ірі қара мал сатып алуға бөлінген мемлекеттік субсидиялар мен кредиттік қаражатты қолды қылған 3 азамат анықталды. Құқыққа қайшы әрекеттермен мемлекетке жалпы сомасы 928 миллион теңгеге асты. Ірі мөлшерде залал келтірді. Агроөнеркәсіптік кешен саласындағы аса ірі мөлшердегі алаяқтық үшін сот үкімімен 3 адам 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Жыл басынан бері елімізде терроризмге қатысты жалған ақпарат берген 13 адам сотталды. Оның екеуі жасөспірім. Ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша биыл барлығы 168 қылмыстық іс қозғалған. Соңғы кездері білім беру мекемелеріне жарылғыш зат орнатылғаны туралы жалған хабарламалар көбейген. Тәртіп сақшылары мұндай қылмыстық әрекетке барғандар заң аясында қатаң жазаланатынын ескертіп отыр. Терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлама үшін 5000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұлдан бастап 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Бұл қылмыс үшін 14 жастан бастап қылмыстық жауаптылық көзделген. Егер кәмелетке толмағанның жасы 14 жастан аспаса, онда бұл жағдайда оның ата-анасы тәрбиелеу бойынша міндеттемелерін атқармағаны үшін жауапкершілікке тартылады. Қарағандылық оқушы сабаққа бармау үшін бомба туралы жалған ақпарат таратқан. Полиция Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп лицейінде болған осы дерекке қатысты қылмыстық іс қозғады. Оқиға екі рет қайталанған. Екінші және үшінші қыркүйекте белгісіз адам төтенше жағдайлар қызметінің кезекші бөліміне хабарласып, оқу орнындағы жарылғыш зат туралы айтқан. Тексеру кезінде ол расталмады. Жүргізілген жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде Қарағанды облысы полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері мектеп лицейдің кәмелетке толмаған оқушысының жалған терроризмге қатысы бар екенін анықтады. Ұсталған баланың айтуынша ол сабаққа қатысқысы келмей осындай қадамға барған. Оның ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жалғасып жатыр. Хабарым жалғастырамыз. Елімізде мектепке дейінгі ұйымдарды мемлекет есебінен қаржыландыру әдісі өзгереді. Президент тапсырмасына сәйкес, енді әр балаға бөлінетін қаражат көлемі отбасының нақты табысына байланысты болуы тиіс. Оқу ағарту министрлігі бұл бағытта қолдау шараларын пысықтап жатыр. Сонымен қатар қаражатты бірден бөбекжайларға емес, әр баланың дербес шотына аудару бойынша пилоттық жоба енгізілді. Бұл елордадағы мемлекеттік балабақшалардың бірі. Мұнда 300 шақты бөбек тәрбиеленіп жатыр. Негізгі шығын бюджет есебінен жабылады, ал қалғанын және қосымша үйірмелердің ақысын ата-аналар төлейді. Әр балаға жалпы көрсеткіші 54506 теңге құрайды. Инклюзияға 98103 теңге, шағын орталыққа 24018 теңге бюджеттен түседі. Ал тамаққа 20800 теңге 4 жасынан 3 жасынан бастап уже тамаққа тек қана ата-аналар төлейді. Осы балабақшаға 2 баламды алып келіп жүрмін. Айына бір балаға 20 мыңдай шығады. Негізі әрбір отбасының табысына қарай болған дұрыс деп ойлаймын. Аз жалақы алатындарға ол қымбат болады. Елде 11600-ден астам мектепке дейінгі білім беру ұйымы бар. Оның жартысынан көбі жеке мекемелер. Әкімшілік аумақ пен экологиялық жағдайға қарай бөбекжайларға мемлекет есебінен әр бала үшін 53000-нан 62000 теңгеге дейін аударылады. Ал ата-аналар өңір әкімдері бекіткен әлеуметтік азық-түлік жиынтығының ақысын төлеп жүр. Бұдан былай мектепке дейінгі ұйымдарды қаржыландыру тетігі түбегейлі өзгереді. Президент жолдауында жүктелген жаңа міндеттердің бірі осы. Әлеуметтік осал жаңағы топқа жататын отбасылардың балалары мысалға тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Бүгінгі таңда білім беру ұйымдарында 97000-нан астам осындай бала тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Енді осының жалғасы ретінде әрі қарай көмек қажет ететін отбасылар мемлекеттен көбірек қолдау көретіндей механизмменен яғни қайта қарастыру ұсынылған. Осы жолдауда айтылғаны. Сондықтан да қазір осы жұмыстар басталып та кетті.
Сондай-ақ Тараз қаласында дербестендірілген қаржыландыру әдісі сыналып жатыр. Пилоттық жоба бойынша мемлекет есебінен берілетін төлем бөбекжайларға емес, әр баланың шотына аударылады. Әр баланың ата-анасының өзінің балабақшаны таңдау мүмкіндігінің болуы бірінші. Екінші, қаражатты баланың есепшотына аудару. Яғни атана екінші деңгейлі банктен жаңа есепшот ашады, сол жерде баланың атына ол қаражат түседі. Ол қаражатты ешкім пайдалана алмайды, ешкім ешқайда жұмсай алмайды. Тек қана жаңағы таңдаған балабақшаға аудару мүмкін, яғни мақсатты түрде жұмсалады. Пилоттық жоба жыл соңына дейін Шымкент, Түркістан қалаларында да енгізіледі. Оң нәтиже берсе, ел бойынша жүзеге асыру жоспарланып отыр. Еркебұлан Смагияров, Руслан Әлиев, 24 KZ. Жаңа ғана бейнематериалда пікір білдірген Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі мектепке дейінгі білім беру департаментінің директоры Манара Адамова мен сұхбатымызды енді эфирде жалғастырайық. Манара қарым, қайырлы күн. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Мектепке дейінгі білім беру саласына президент те жолдауында ерекше тоқталды. Яғни балабақшаның саны елімізде жеткілікті ме, жеткіліксіз емес пе, олардың сапасы қандай дегендей. Біздің де сұрағымыз осы төңірегінде. Яғни бөбекжайлар бізде жеткілікті ме? Жарайды, болған жағдайдың өзінде де олардың сапасы сын көтере ме? Бөбекжайлардың саны, әрине ол да президенттің сайлауалды бағдарламасындағы тапсырмамен бізде қазір ашылып жатыр. Себебі бүгінгі күні бізде қазір балабақшамен қамту бұрынғыдай 3 жастан емес, қазір 2 жастан. Сондықтан да биылдың өзінде жыл басынан бері 35 мың жаңа орынның ашылғанын айта кету керек, 2 жастан қамту үшін. Және де бұл мақсатта 321 мың жаңа балабақша ашылды. Одан бөлек осы жұмыс істеп тұрған балабақшалардың жанынан кеңейту, қазір енді мынау соғылып жатқан қаладағы мегаполистердегі ғимараттардың бірінші қабатынан да жаңа ашуға мүмкіндік беріп жатыр. Сондай жағдайменен жалпы 35 мың орын бүгінге дейін ашылған. Соның нәтижесінде қазір кезектілік 9% азайды, яғни жыл соңына дейін тағы да 42 мың жаңа орын ашу көзделген. Сондықтан да бұл кезектілікті едәуір тағы да азайтады деп күтілуде. Жалпы туу көрсеткіштің коэффициентімен қарайтын болсақ, бүгінгі күнге, яғни 9%-ға деп отырғанымыз, 10,5 мыңға дейін қазір кезектіліктің азайғанын айту керек. Енді жаңағы туғаннан бастап есепке тұрып жатқан балаларды шегеріп тастаған кезде, жалпы негізі тенденция ба, жаңағы ашылуы, бөбекжайлардың ашылуы, 2 жастан бастап оның барлығы жақсы, сондай қарқынды көрсеткіште. Себебі бір ғана нәрсе, соңғы 5 жылдың өзінде бізге жаңағы балабақшаларды ашу, осы жаңа орындарды ашу арқылы кезектілікті біз 2 есе азайтқанымызды айтқымыз келеді. Себебі 2016 жылдарда мысалы 500 000 бала кезекте тұрса, бүгінгі күні орташа есеппен алғанда олардың жылдағы көрсеткіші 200 мыңнан аспайды. Қазір енді мынандай қарқынменен қазір жыл соңына дейін тағы да 42 мың бала ашатын болса, кезектілік бұдан да азаятын. Манара ханым, кезек деп айтып қалдыңыз. Жалпы әрине мені қосасыздар ма? 10,5 мың, жалпы 1,5 миллион, 200 мың жалпы цифрлар жақсы. Дегенмен де көптеген ата-аналар шағым білдіріп жатады. Әсіресе мемлекеттік балабақшаларға қатысты. Кезек жылжымайды. Кезек жылжу үшін кейбір заңсыздыққа баруға тура келеді. Соған мәжбүр етеді деген секілді. Осы мәселе қалай шешімін табады? Жалпы оны өзіңіз әлеуметтік желілерден де айналаңыздан байқап жүрген шығарсыз. Осы жағдай қашан тыйылады? Және оны қалай шешеміз? Жақсы, негізі жалпы тек мемлекеттік балабақшаға ұмытыла берген дұрыс емес. Себебі мемлекеттік тапсырыс берілетін, ол мемлекеттік балабақшаға да беріледі, жеке балабақшаға да беріледі. Екеуіне бірдей, айырмашылығы жоқ мүлдем. Сондықтан да мемлекеттік балабақшаға жолдама ала алмаған ата-аналар үшін біз осы мемлекеттік тапсырыс алатын жеке меншік балабақшаларды ұсынамыз. Себебі жеке меншік балабақшалардың 90%-дан астамы бізде мемлекеттік тапсырыс алады. Және де мемлекеттік тапсырыс алатын жекеменшік балабақшаларда ондай төлем қатты үлкен емес. Және де тағы бір айтатын нәрсе, бізде жекеменшік балабақшалардың саны мемлекеттік балабақшаға қарағанда көп. Және де қазіргі тенденция сонда, яғни біз мемлекеттік тапсырыс орналастыра отырып, жекеменшік балабақшалардың дамуына мүмкіндік беріп отырмыз. Бір ғана мысал келтіретін болсақ, мысалы Астана қаласында 625 балабақша болатын болса, соның 100-і ғана мемлекеттік, қалған 400-ден астамы жекеменшік балабақша.
Сол сияқты, мысалы, үлкен мегаполистерде біздің ірі қалаларымызда да, мысалы, осындай тенденция. Сондықтан да жекеменшік балабақшалардың да жақсы қызмет көрсететін айтқымыз келеді, одан қашуға болмайды. Соның бір дәлелі ретінде жаңа өздеріңіз осының алдында эфирді көрсеткен кезде Тараз қаласында мынау волонтерлік қаржыландыруды енгізу бойынша пилоттың басталғанын айттыңыздар. Сол жерде, мысалға, мынандай қызық жағдай орын алды. Жаңағы жеке бірінші жаңағы мемлекеттік ваучерларды орналастырған кезде, яғни ақша баланың жаңағы соңынан қағидатыменен жаңағы олардың жеке есепшот арқылы қаржыны ата-анаға берген кезде бірінші осы мемлекеттік балабақша толып қалатын шығар деген сондай күткенбіз. Ал шындығына келген кезде ең бірінші осы ваучерларды балабақшаға берген кезде алдымен жекеменшік балабақшалар толды, соған орын алды. Бүгінгі күнде мемлекеттік балабақшаға бос орындардың қалғанын айту керек. Сонда жаңа осындай бір күтпеген жағдай болды, сондықтан да жекеменшік балабақшаларда да қызмет көрсету деңгейі өте жақсы. Кейбір мемлекеттік балабақшаға қарағанда балаға сондай жайлы қауіпсіз жағдайлар жасалған. Жалпы жеке балабақшалар көбіне алмай жатса, қымбат болып жатса не істеу керек? Сіз жаңа айттыңыз ғой, енді мемлекеттік балабақшаларға қарағанда жеке балабақшалардың жағдайы жақсы деп. Бірақ көптеген ата-аналардың жағдайы көтере бермейді. Мәселен, Астананың өзінде бағаның қалай аспандап тұрғанын өзіңіз білесіз. Жалпы ата-аналар мемлекеттің балабақшасына кезекке жете алмай, кіре алмай жекеге барған жағдайда жекедегі балабақша алмай жатса ата-ана қайда шағымдану керек? Не істеу керек? Және ерекше балалар бар, олардың ата-аналары қайтеді? Біріншіден айта кету керек, бүгінгі таңда әкімдіктің тарапынан мемлекеттік балабақшаға да, жекеменшік балабақшаға да жаңағы әлеуметтік осал қорғалған отбасылары үшін олардың балаларының тегін тамақтануына мүмкіндік жасап отыр. Бұл бірінші. Екінші мәселе, бізде балабақшаға келген кезде жеке болсын, мемлекеттік болсын, ата-ана мен балабақшаның арасында келісімшарт жасалады. Сол келісімшарттың ішінде көбінесе жекеменшік балабақшаларда төленетін ата-ананың төлемінің жаңа көптеу болатын себебі қосымша қызмет түрлерін қояды. Мысалы үшін әртүрлі үйірмелер, немесе басқа да жаңа курстар қосымша деген сияқты. Сол себептен ата-аналар жаңағы бұндай жағдайда шын жамасы келмейтін болса, қандай да бір оның бір әлеуметтік жеңілдігі болатын болса, осы балабақша әкімшілігіменен бірге отырып, сол келісімшарттағы жаңағы қосымша көрсетілетін қызмет түрлерінен кейбіреуінен бас тартуға болады. Осылайша жаңағы ақыны төмен түсіруге болады. Себебі жалпы әр аймақтың, өңірдің өзінің әкімдігімен жылына бір рет бекітілетін ата-анаға төлем қаулыменен анықталып, айқындалып көрсетіледі. Ол жерде жаңағы баланың тамағына төленетін төлем, ол бәріне бірдей, жекеменшікке де, мемлекеттікке де, мысалға Астана қаласында 20 мың болатын болса, басқа өңірде басқаша деген сияқты ол жаңағы. Иә, әрине талап бір. Әр өңірдің жеке бір сондай жағдайларына мүмкіндігіне қараса. Манар ханым, айтыңызшы, балабақшалар көбіне қай аймақтарда тапшы болып тұр қазір? Бұл мәселе қалай шешімін тауып жатыр? Балабақшалар әрине ол бірінші бізде үлкен мегаполистерде жетіспейді. Бүгінгі күні кезектілікке қатысты қарайтын болсақ, ол әрине бізде Алматы қаласы 41 мың бала кезекте тұр, Астана 38700 бала кезекте тұр. Осы ірі мегаполистерде әрине, қалған жақтарда енді кезектілік біртіндеп жақсы азайып жатыр. Сондықтан да алдыменен осы мегаполистерде ішкі миграция көп болғаннан кейін қанша жан салынып жатқанменен де жаңағы бұл көрсеткішіне байланысты бұл әлі де болса жаңағы біздің бұл бағытта осы қатты назар аударуымыз қажет екенін көрсетіп отыр. Соңғы сұрақтарымыздың бірін қояйық. Президент жолдауында айтқан осы мектепке дейінгі ұжымдарды қаржыландыру мәселесіне тоқтала кетейік. Жаңа механизм қашан енгізіледі және ата-ананың табысына қарай есептеледі деді. Ата-ана өзінің табысын төмендетіп көрсетіп, ертең тағы да осындай бармақ басты, көз қысты былықтар басталып жатса не істейсіздер? Оларды жаңа механизм енгізетін кезде ескеріп жатсыздар ма? Бұл мәселелердің барлығы қолдап тексерілмейді. Біз бұны еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіменен бірге жасайтын боламыз. Себебі бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер,
әрбір отбасының цифрлық картасы жасалған, және де бүкіл осы әрбір жаңағы министрліктердің, халықпен жұмыс жасайтын мекемелердің барлығының информационный жаңағы жүйелерінің, ақпараттық электрондық платформалар мен жүйелерінің арасында жаңа кіріктірілген интеграциялық байланыс бар. Осы интеграцияның негізінде, яғни ол осы жақтан ақпарат бірдей тартылатын болады, сондықтан да әр жерде әртүрлі ақпарат болмайды, қолдан жинақталмайды. Сондықтан да егер де ата-ана жұмысын ауыстырған болса, немесе оның отбасында жаңа табыс көзі өзгерген болатын болса, ол осындай жаңағы бір көзден тексерілетін болады. Сондықтан да бұған жол берілмейді деген сенімдеміз. Және де қазіргі кезде осы ақпараттық жүйелердің арасындағы интеграция одан ары қарай жетілдіріліп жатыр. Оның бір мысалы ретінде жаңа ғана бізде жаңа пилоттың басталғанын айттық Тараз қаласында. Сондықтан да осы пилоттың барысында бұл мәселелердің барлығы тағы да ары қарай дамытылып жетілдірілетін болады. Бізде жаңағы министрліктің өзінің бірыңғай директор қорының базасы бар. Ол да жаңағы осы барлық жүйелерменен жақсы түсінікті. Жалпы осы президенттің жолдауында айтқан қаржы механизмдерін жаңаша реттеу, мемлекеттік жеке балабақшалардағы жай жапсарының барлығын қалыпқа келтіру секілді жоспарларыңыздың арасында бұл балабақша мемлекеттік тілде жұмысын жүргізеді деп, бірақ басқаша әрекет ететін балабақшаларға да қатысты сабақ болады деген үмітіміз бар. Сұхбат бергеніңізге, уақыт бөлгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қытайда керісінше балабақшалар жаппай қысқартылып жатыр. Бір жылда мыңдаған бөбекжай жұмысын тоқтатты. Себебі мектепке дейінгі білім беру мекемелері бұрын-соңды болмаған қиындықтарға тап болған. Көршілдегі ахуал туралы Бейжіңдегі меншікті тілшіміз Руслан Бақытбекұлынан сұрап білеміз. Руслан дәл қазір бізбен тікелей байланысқа қосылуға әзір екен. Яғни Қытайдағы балабақшалардың бөбекжайлардың жай күйін, жай жапсарын айтып беруге әзір. Руслан, қайырлы күн. Жалпы аспан асты еліндегі балабақшалар не себепті жаппай қысқартылып жатыр? Не түрткі болды? Қайырлы күн, азамат. Балабақшалардың қысқаруына алып келген негізгі фактор ол елдегі демографиялық ахуал. Кейінгі жылдары Қытайда бала туу көрсеткіші төмендеп кеткен. Мұның бәріне елдегі 1980 жылдары қабылданған бір отбасыға бір бала саясатының тікелей кесірі тиіп отыр. Жастар перзентті болуға қазір асықпайды. Тіпті мүлдем құлықсыз десек артық айтқандық емес. Бала санының аздығы бірінші кезекте білім саласына кері әсер етіп отыр. Жалпы сонда Қытайда қанша балабақша қысқарған? Не себепті қысқарғанын айтып отырсыз, бірақ осыған дейін балабақшалардың әр аймақта, әсіресе ел астанасында қысқару көрсеткіші қалай? Бала туудың азайғандығы соншалық, елде күніне шамамен 40 балабақша жабылады екен. Ойлаңызшы, 40. Жалпы кейінгі 2 жылда елде 14800 бөбекжай қысқарды. Қытайдың білім министрлігінің мәліметіне сай, 2022 жылы елде балабақшаға баратын бала саны 6 миллионға дейін азайған. 2023 жылғы статистикада осы шамалас. Биыл ресми стат мәлімет әлі жарияланған жоқ. Бірақ түрлі дерек көздерінде 2024 жылы балабақшаға баратын бала саны соңғы 3 жылда 46 миллионнан 35 миллионға дейін азайған деген ақпарат бар. Бұл елдегі мектепке дейінгі мекемелердің күрделі жағдайға тап болғанын көрсетеді. Алайда Қытай билігі бұған үлкен мүмкіндік ретінде қарап отыр. Өйткені мемлекеттік сарапшылардың айтуынша, бұл балаларды балабақшамен қамту көрсеткішін арттырады деген ойда. Бөбекжайлар арасында бәсекелестік туады. Ата-аналар алдындағы таңдау пайда болады. Олар балаларын ең сапалы, үздік деген балабақшаларға бере алатынын айтады. Мамандар болса, бұл қысқарудың басы ғана деп отыр. Тіпті мектепке дейінгі жастағы бала санының азаюы біртіндеп бастауыш мектептерге де жетеді деген болжам бар. Ал 2026 жылы бастауыш білім беретін мекемелер үлкен дағдарысқа ұшырап, 2035 жылға қарай жалпыға бірдей міндетті білім беру кезеңіндегі оқушылар саны 30 миллионға дейін азаят деген қауіпте жоқ емес. Жалпы негізі қазір бұл түйткіл бүгінде мемлекеттік деңгейдегі үлкен мәселеге айналған. Билік бала туға бағытталған түрлі тетіктерді іске қосып, әлеуметтік жеңілдіктер ұсынғанымен көзге көрінетіндей нәтиже болмай тұр. Туу көрсеткішінің төмендігінен
Қытайдағы балабақшалардың үштен бір бөлігі жабылады деген болжамдарда айтылып жатыр. Айта кету керек, қазір Қытай халқы қартайып барады. Ресми статистикаға сәйкес, жалпы саны 1 миллиард 409 миллионнан астам халық болса, соның 300 миллионға жуығының жасы 60-тан асқан. Бұл бүкіл халықтың 21%. Азамат? Я, Руслан, шынымен де балабақшалардың жай жапсары, сонымен қатар күніне 40 балабақшаның қысқаруы жақсы көрсеткіш емес. Қадірлі көрермен, Қытай Халық Республикасындағы меншікті тілшіміз Руслан Бақытбекұлы Қытайдағы балабақшаның азайып бара жатқаны жайлы бізбен ақпар бөлісті. Біз әрмен қарай жаңалығымызды шетел ақпаратымен жалғастырамыз. Ақштың Джорджия штатында 9-шы сынып оқушысы 2 мұғалім мен 2 оқушыға оқ атқан. Мерт болған оқушылардың жасы 14-те. Қаскөйдің қолынан тағы 9 адам жараланды. Күдікті ретінде мектептің 14 жастағы Колд Грей есімді оқушысы қамауға алынды. Джорджия тергеу бюросының мәліметі бойынша оның бұл әрекетке не себепті барғаны әзірге белгісіз. Күдіктіге кісі өлтіру бойынша айып тағылып отыр. Ол ересек адам ретінде сотталады. Полицияға өз еркімен берілді. Оның қаруды мектеп ішіне қалай алып кіргені әлі белгісіз. Перудың Укайалы өзенінде кеме аударылып 6 адам қайтыс болды, тағы 4 адам үсіз жоғалып кетті. Жергілікті биліктің мәліметінше су көлігі ішінде мұғалімдер мен мектеп оқушылары болған. Кеме су астындағы алып бүренеге соғып аударылып қалған көрінеді. Оқиға орнына шұғыл көмекке келген әскери теңіз күштері қалған жолаушыларды құтқарып алған. Іздеу құтқару жұмыстары әлі де жалғасады. Сербия астанасы Белградта Сава өзені аптап ыстықтан түсін өзгертті. Мамандар мұны су астында балдырлардың гүлдеуімен байланыстырады. Бұл құбылыс өзен суын жасыл түске бояп, ағысын баяулатқан. Ол өсімдіктердің тез көбеюіне ықпал етеді, дейді мамандар. Сол себепті билік тұрғындарды жағалауда суға шомылуға шақырды. Өйткені терісі сезімтал адамдар үшін қауіпті болуы бек мүмкін. Якутияда жабайы аюлар ірі қара мал мен адамдарға жиі шабуылдайды. Осы себепті тұрғындар орманға емін-еркін кіріп жүруден қалды. Кейінгі жылдары аймақта жыртқыштар тіпті көбейіп, халықты әбігерге салып жатыр. Якутия тұрғындары осындай бейнелермен әлеуметтік желіде жиі бөліседі. Жыртқышаңдардың шабуылынан жыл сайын 3-4 адам көз жұмады. Бірақ тұрғындар осыған қарамастан күн жылып жер қарайғанда орманға саңырауқұлақ пен жирек теруге жиі барады. Қанша қорыққанымызбен саңырауқұлақтармен жидектерді уақытында теріп алу керек. Ал аюлар орман маңындағы ауылдар мен саяжайларда емін еркін жүре береді. Олар адамға тиіспесе, адамдар оларға тиіспейді, дейді тұрғындар. Александр Тасиген Оймякон ауылындағы аңшы. Ол тау бұғысы бұлан сияқты аңдарды аулайды. Әрі ол кейінгі 10 жылда өзге аңшылармен бірлесіп, жабайы аюлардың санын көбейтуге ден қойып келеді. Біздің аймақта аюлар көбейіп келеді. Бұл бір жағынан жақсы. Бірақ олар әрі қарамен адамдарға жиі шабуылдайды. Өңірде жыртқыштардың санын бір ретке келтіріп, бақылаумен ешкім айналыспайды. Бір аюды баптап қолға үйрету үшін мемлекетке 4000 рубль төлеу керек. Оның үстіне аюдың еті тағамға жарамсыз, терісі де бағалы емес, әрі оны аулау тиімсіз. Шектеулер мен квоталар бойынша аюдың өнімділік пайызы өте төмен, шамамен 30-35% болады. Саха республикасында қазірде 20 мыңнан астам аю мекендейді. Олар орманнан қажетті қорек таппаған соң адамдар тұратын үйлерге жақындап ірі қара малды жеп кетеді. Осыған байланысты аюлар көп жүретін аудан тұрғындарына жыртқышпен кезігіп қалған жағдайда қалай әрекет ету керектігі түсіндіріліп отырады. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы ядролық сынақтарға қарсы күрес күнін атап өтті. Осыған орай беделді органның пленарлық отырысы өткізілді. Жиында бас ассамблея төрағасы Денис Френсис Қазақстанның ядролық қаруларды жою, таратпау, бейбіт әлем құру жолындағы бастамаларымен жүзеге асырған іс-шараларына ерекше тоқталды. Ол сондай-ақ семей полигонын жабу туралы шешім жойқын қарусыз әлем қарудың үлгісі деп атап өтті. Қазақстан жаһандық қауіпсіздікті құру идеясын осыдан 33 жыл бұрын көтерген. Еліміздің тарихи бастамасын көптеген мемлекет қолдады.
Мен Қазақстанның ядролық сынақтарды тоқтатуға қатысты саясатын толықтай қолдаймын. Өткенге көз жүгіртсек, олардың салдары қандай болған жақсы білеміз. Жойқын қару адамзатқа қасірет әкелері сөзсіз. Демек әлемдегі барлық елдер одан бас тартуы тиіс. Оның ең тиімді жолы ядролық сынақтарға тыйым салу. International Day Against Nuclear Tests. Ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күрес күнін бекіту Қазақстанның бастамасы болды. Қазақ елі жойқын қарудан бас тартудың маңызын дер кезінде түсіне білді. Өзге мемлекеттерге мәселенің өзектілігін көрсетті. Қазақстанның антиядролық бастамаларын қолдаймыз. Осы ретте мен өзім басқарып отырған ұйымның атынан Қазақстанға алғысымды білдіргім келеді. Әлемде жыл сайын 57 миллион тонна пластикалық қалдық қоқысқа тасталады. Оның шамамен 3-тен 2-сі Үндістан, Қытай, Бразилия, Мексика секілді жаһандық оңтүстік елдеріне тиесілі. Бұл туралы британиялық ғалымдар соңғы зерттеуінде мәлімдеді. Олар тәжірибе үшін әлемдегі 50 мыңнан астам қала мен елді мекенде қоршаған ортаға тасталатын қалдықтарды зерттеп көрді. Нәтижесінде ғалымдар көптеген елдер пластикалық қалдықтарды қайта өңдемейтінін анықтады. Әсіресе Нью-Дели, Луанда, Ангола, Карачи секілді шаһарлар қоршаған ортаны пластмассамен көп ластайды, дейді зерттеушілер. Ел ақпараты. Ақтөбеде ғалымдар елімізде атом электр станциясын салу мәселесін талқылады. Қазір Қазақстанда құрылыс қарқыны жоғары, ірі қалаларда айтпағанда облыстық маңызы бар шаһарлардың өзінде электр жарығын тұтыну деңгейі күрт өскен. Себебі аймақтарда ауқымды кәсіпорындар іске қосылып, энергия көзіне сұраныс артып отыр. Сондықтан электр тапшылығы мәселесін шешуде кейінге қалдырмаған жөн, дейді сарапшылар. Университетте өткен дөңгелек үстелде физиктер мен биологтар, эколог мамандар атом электр станциясының қоршаған ортаға әсері мен қауіпсіздікті қамтамасыз ету жолдарын талқылады. Физика математика ғылымдарының докторы профессор Қуанышбек Шүнкеев қазіргі таңда ядролық атом электр станциялары құрылысына заманауи жаңа технологиялар қолданылатынын айтады. Ғалымның референдум нәтижесінде ел аумағында мұндай алпауыт энергия көзі салынатын болса, станцияда қызмет ететін мамандарды даярлауға көңіл бөлу қажет деген пікірді қостады. Қай жерде де маман жұмыс істеу керек. Яғни ол құрылыстың мәселесімен бірге біз маманды бірдей дайындайтын деп болу керек. Маман именно сондай қандай атом электр станция құрылады, сондай кластағы, сондай поколение дейміз ғой, үшінші поколение деп, сондай немесе 3+3 дейді, немесе 4-ші поколение жоқ, соған ұмтылатындай супер современ деп айтамыз ғой, сондай атом электр станцияда жұмыс істейтін маман болу керек. Астана көшелеріндегі жылы аялдамаларды жазасын өтеушілер жасап шығарады. Елорда іргесіндегі нөмірі 3-ші түзету мекемесінің өндірістік аймағында жаз бойы 50 шағын модульді кешен құрастырылған. Жылыту жүйесімен қатар салқындатқышы бар аялдамалардың сапасына көңілі толған жергілікті билік тағы 16-сына тапсырыс беріп отыр. Қыс түспей жылы аялдамаларды жинап беру тиіс жұмысшылар бас көтерместен дәнекерлеу ісіне ден қойған. Өндірістік аймақта сондай-ақ брусчатка, темірбетон бұйымдарын құятын және жиһаз жинау цехы бар. Ал әйелдер жағы тігін және қағаз майлықтар шығару желісіне тартылады. Барлығына бірдей 85 мың теңге жалақы белгіленген. Сондай-ақ жұмыс беруші тарапынан ынталандыру сыйақысын беру жағы да қарастырылған. Арзан жұмыс күшіне қызыққан кәсіпкерлер алдағы уақытта өндіріс санын арттыруды жоспарлап отыр. Бұл жерде біз жалдаймыз, арендаға аламыз. Учреждение бізге адамдарды береді. Біз РГП Аршалы деген организациямен совместный деятельность деген договор жасағанбыз. Сол кісілерді арендовать етеміз. Я алдыда мақсат бар. Бізде мында пескоблок аштық. Пескоблок жұмысын өндірісін етіп отырмыз. Ары қарай енді болашаққа план көп. Қазіргі мәселеде ол кішкене цехті кішкене жақсартсақ деп отырмыз. Қыстың күні жұмысты енді кішкене қиындау отыр. Қылмыстық атқару жүйесіне қарасты 3-ші мекемеде жазасын өтеп жатқан 300-ден астам адамның 297-сі еңбекке жұмылдырылған. Тәртібі жеңілдетілген колония болғандықтан сотталғандардың арасында тіпті қалаға барып жұмыс істейтіндер бар. От 3 лет до 5 в основном. Түзету мекемесінде негізінде 3 пен 5 жыл арасында бас бостандығы шектелген азаматтар жазасын өтейді. Олардың дені жол көлік оқиғасына кінәлілер мен заңсыз қаржылық ұйым құрғандар. Арагідік коррупциялық қылмыс жасап 8 жылға сотталғандар да бар. Барлығының жұмысқа тұруға деген белсенділігі жоғары. Өйткені тұрақты табыс арқылы жазасын өтеушілер мемлекет алдындағы берешегін өтеп, салық және алиментінен құтылады. Жазасын өтеушілер өндірістік аймаққа жіберілмес бұрын 10 ай кәсіптік білім алып шығады. Қазіргі таңда газ электр дәнекерлеу, жиһаз құрастыру және ағаш ұсталығы бойынша 59 жазасын өтеуші қайта даярлау курсына жазылған.
кәсіби бағдарда диплом бостандыққа шыққан кезде де жарамды болады. Қамбар Бекенов, Қалымжан Абдулахат, 24 кз. Ел арасында Астана мен Челси арасындағы матчтың қайда өтетіні әлі қызу талқыланып жатыр. Бірі Алматыны таңдаса, енді бірі Елордада ойнаған дұрыс деп санайды. Тіпті тізімдегі стадиондардың арасында Павлодардағы жасыл алаңда бар. Сонымен матч қайда өтеді? Сарапшылар не дейді? Мерей Қанапияның материалында. Феликс, Пальмер, Санчо секілді әйгілі футболшылар Қазақстанға келеді. Бірақ оларды ойнататын алаңды әлі таппай жатырмыз. УЕФА-ның сайтында матч Алматының орталық стадионында өтеді деп жазылған. Бірақ бұл ресми ақпарат емес. Сондықтан алматылық жанкүйерлердің қуануына әлі ерте дейтін мамандар. Астана Челси мен конференция лигасының 5-ші тур аясында жолығады. Ойын 12-ші желтоқсанға жоспарланған. Оған дейінгі екі матчты Алматыда өткізбек. Ал Еуропадағы үздік клубтардың бірегейі саналатын лондондық аристократтарға қарсы матчтың әлі қайда өтетіні белгісіз. Астана Астана болғаннан кейін өз алаңында өткізу керек деп ойлаймын, өйткені Челси мен болатын ойын 90 айында екен. Яғни 90 айына қадейін әлі уақыт бар, жеткілікті. Және Астана Арена стадионының төбесі жабылатыны белгілі. Күрделі жөндеуден осы көшпенділер ойындарына қарсы күрделі жөндеуден өтті. Сондықтан да менің ойымша Астана өз алаңында ойнаған дұрыс Астананың да. Неге? Өйткені Астана жалпы осы алаңда өзінің тарихи жеңістеріне Еуропадағы қол жеткізді бір кездері. Еуропа лигасында болсын, Чемпиондар лигасында болсын. Иә, өздеріне ыңғайлы алаңды енді жақсы біледі деп айтсақ та болады, қаншама жыл осы алаңда ойнап келе жатыр. УЕФА-ға Астананың негізгі алаңы ретінде Алматыдағы орталық стадион тіркелген. Ал ішкі чемпионатта қосымша Павлодардағы стадион бар. Алайда оның қазіргі инфрақұрылымы тұтас жағдайы еурокубтық ойындарды өткізуге жарамсыз, яғни талапқа сай келмейді. Сондықтан қазір елордалық клуб пен УЕФА арасында Астана аренаны қосалқы стадион ретінде тіркеу үшін келіссөз жүріп жатыр. Біздің ақпаратымыз бойынша көшпенділер ойындар біткеннен кейін жаңа футбол алаңы қараша айында салынуы тиіс. Бірақ ол үлгірсе де ол алаңды куәландыру қажет. УЕФА-да ол мәселеде уақыт алуы мүмкін. Сондықтан толығымен ресми ақпарат беруге әлі ерте. Және оны шешу үшін біраз сол спорт министрлігі, қала акиматы және клуб УЕФА бәрлігі қосылып, корреспонденция жасап шешімге келу керек. Сондай-ақ елорда тұрғындары да осыған қатысты өз ойларын білдірді. Егер Астанада өтсе, жақсы болушы еді. Сол шешім шығатын күнді асыға күтіп жүрміз. Себебі біз отбасымызбен Астананың жанкүйеріміз. Өз қаламызда өтсе, міндетті түрде көруге барамыз. Үлкен мүмкіндік мен ойымша. Үлкен клуб Челси келеді осында. Сол үші Павлодарда, Алматыда ол дұрыс емес мен ойымша. Алматыда өткен тиімді болады сияқты ойлаймын. Ол жақта искусственный газон емес, натуральный газон. Стадион жаңартылған, бүкіл условия салынған. Мен Астанаға 5 жылдан бері жанкүйермін. Сол себепті тек мен емес, өзге де фанаттар Астананың өз қаламызда ойнағанын қалаймыз. Оның үстіне Алматыда төбесі жабылатын стадион жоқ. Қыста қиын болады. Астана арена өткен жылдың 24-ші желтоқсанында жөндеуге жабылды. Содан бері елордалық ұжым ішкі біріншіліктегі ойындардың барлығын Алматыда өткізіп жатыр. Мерей Қанапия, Бағдат Қайыркен, 24 кз. Ислам Евлуаев жастар арасында әлем чемпионы атанды. Грек-рим күресінен Испанияның Пантаведра қаласында өтіп жатқан байрақты бәсекеде жерлесіміз Чехия, Германия, Қытай палуандарын қапы қалдырды. Спорт жаңалықтары алдағы топтамада. Ол паралимпиада чемпионы боламын деп мақсат қойды, сол мақсатына жетті. Жарысқа аттанар алдында қандай медаль екенін айтқан жоқ. Бірақ жүлдесіз келмеймін деді. Сол сөзінде тұрды. Паралимпиада ойындарының чемпионы Давид Дегтяровтың анасы Ирена Казинформға берген сұхбатында осылай деді. Тағы бір еске сала кетейік, жерлесіміз Давид Дегтяров Париж паралимпиадасында қоржынға алғашқы алтынды салды. 54 келіде сынға түскен жерлесіміз 188 келі салмақты еңсеріп, екі дүркін паралимпиада чемпионы атанды. Айта кетейік, Давид парапауэрлифтингтен Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері, құрмет орденінің иегері. Ол аталған спорт түрінен 2015 жылдан бері айналысып келеді. Парижде өтіп жатқан байрақты бәсекеде Қазақстан қоржынына тағы бір медаль түсті. 17-ші жазғы паралимпиада ойындарында Дастан Мұқашбеков ядро лақтырудан F-36 санатында қола медаль жеңіп алды. Ол өзінің ең үздік мүмкіндігінде ядроны 16 метрге лақтырды. Бұл Азия құрлығының жаңа рекорды. Айтулы додада Қазақстан құрамасы әзірге 3 медаль еншіледі.
Көкпардан бірінші орын аламыз, ал көкбөріден 50-50 болып тұрмыз. Ұлттық құраманың бас бапкері Ақылбай Манкеев көшпенділер ойындарына қатысты осылай деді. Бас бапкер көкпардан жекпе-жекке тұратын аттар жоқ, алайда басқаша тактика қолданатынын айтты. Қазір тақымға серке басқан жігіттер Астана қаласында 6-шы оқу-жаттығу жиындарын өткізуде. Дайындық дүбірлі дода басталғанға дейін жалғасады. Көкпар мен көкбөріден іріктеу ойындары 9-шы, ал финалдық сайыс 12-ші қыркүйек күні Қазанат ипподромында өтеді. Айтулы аламанға көкбөріден 6 елдің құрамасы қатысады, ал көкпарға 9 ел тіркелген. Жалпы дайындық жақсы. Осы 2-3 айдан бері дайындалып жатырмыз ғой, қаласа. Енді біздің қаттар қақсап отқанымыз мына көкбөрі ойыны, өйткені бізде 2016 жылдан бері қалай ойналмаған. Оған ойнайтын да балдар жоқ, спортшыларымыз да жоқ. Сол себепті өзім қатары ойнаған спортшылар шақыруға тура келді. Осы жерде 4-5-еуі бар ішінде. Сол көкбөріні ойнай алатын, айтауы соның ішінде кезінде желегін шағып майын ішкен деген сияқты. Жалпы дайындық жаман емес, құдай қаласа әйтеуір алдындағы айтқандай елді қуантуға барынша тырысып жатырмыз ғой. Шымкентте стендатудан ел біріншілігі аяқталды. 26 тамызда басталған Қазақстан чемпионатына 9 өңірден 120 спортшы қатысты. Жалпы командалық есепте бірінші орында шымкенттік спортшылар иеленді. Жарыс қожайындары турнирде 25 медаль жеңіп алды. Атап айтар болсақ, оның 9-ы алтын, 9-ы күміс және 7 қола. Ал екінші орынға 20 медальмен Алматы қаласы тұрақтады. Үшінші орында Қызылорда облысының мергендері қанағат тұтты. Олардың қоржынында 15 медаль. Ерлинг Холланд Қазақстанға келді. Манчестер Сити командасының шабуылшы өз елінің футболшыларымен бірге Алматы әуежайына қонды. Столе Сольбаккен баптайтын Норвегия жігіттерінің арасында Арсенал сапындағы Мартин Эдгар, Атлетико Мадридте доп тебетін Александр Серлот және Германияның Лейпциг командасында өнер көрсететін Антонио Нусасында үздік ойыншылар бар. Айта кетейік, бүгін УЕФА Ұлттар Лигасының топтық кезең кездесулері басталады. Оның аясында ұлттық құрамамыз ең алғашқы матчын Норвегия құрамасына қарсы өткізеді. Ойын 6-шы қыркүйек күні, яғни ертең, Алматыдағы орталық стадионда жергілікті уақытпен 19:00-де басталады. Ал одан кейін жерлестеріміз сырт алаңда Словенияға қарсы кездесу өткізеді. Бейбіт Жұқаев Шанхай турнирінің ширек финалына шықты. Қазақстандық теннисші екінші айналымда әлемнің 166-шы осы жарыстың 7-ші ракеткасы чилилік Томас Барриоспен бақсынады. Кездесудің бірінші партиясында ойын тайбрейкке дейін ұласып, жерлесіміз ширақтық танытты. Ал екінші сетте Барриос есепті теңестірді. Шешуші сетті Жұқаев сәтті пайдаланды. 3 сағат 10 минутқа созылған аса тартысты бәсеке барысында бейбіт 16 эйспен бірге 6 брейкпойнттың тең жартысын құр жіберген жоқ. Барриос болса 8 эйс, 1 брейктен аса алмады. Әлшер Әли 24 кз. Паралимпиададан Франция төріндегі жетістігімізді Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігінің спорт және дене шынықтыру істері комитетінің басқарма басшысы Марат Қасқырбаев мырзамен талқыласақ дейміз. Марат мырза, қайырлы күн. Жеңістеріңіз құтты болсын. Қайырлы күн. Рахмет. Сіздердің ғана емес, барша елдің, біздің де көңіл күйіміз тамаша. Бұл жеңіс үлкен еңбектің жемісі екені айдан анық. Жалпы дайындық қалай болды? Жарыс барысы қалай өтті? Осы жайлы бірінші бастап айтсаңыз. Өзіңізге белгілі, енді бар қазақстандықтарды осы медальдармен шын жүректен құттықтаймыз. Иә, тарихи жеңістер. Дегтярев Давид паралимпиада ойындарының екі дүркін паралимпиада чемпионы болып атанды. Одан қоса Дастан Мұқашбеков пара атлетикадан тұңғыш рет қола медальдің иегері болды. Енді бұдан бұрын Еркін Ғабасов күміс медаль алды. Ол да тарихи жеңіс, оғатудан тұңғыш медаль. Енді жалпы дайындық өте жоғары деңгейде өткен. Бізде паралимпиада ойындарының алдында жалпы 50-ден астам оқу-жаттығу жиындығы өтті. Бұдан қоса біздің спортшыларымыз халықаралық жарыстарға қатысты. 31 халықаралық жарыстарда. Сол жарыстар енді біздің спортшыларымыз рейтингтерде көрсетілген рейтингтерге
лицензияға енді жолдама алған. Енді жарыс бүгін өтіп жатыр. Өзіңіз білесіз, пара дзюдо, пара жүзі, тағы басқа. Енді жеңіл атлетикада өтіп жатыр. Енді куә боламыз бәріміз. Жеңістер болады, ойдағыламыз. Марат Мырза, енді осы додадан кейін қандай да бір сараптама жасап, ой түйіп, қорытынды жасау жоспарда бар шығар. Мәселен, бізге келіп түскен ақпаратта осы паралимпиада ойындарына қатысатын спортшылардың жаттықтырушылар жетіспейді деп жатады. Осы жағы қалай реттеледі? Федерациялар не айтып жатыр? Осыдан кейін ендігі жоспарларыңыз қалай болмақ? Енді қазіргі таңда 9 спорт түрінен қатысып отырмыз. Өткен паралимпиада ойындарына 7 спорт түрінен қатыстық. Өзіңіз білесіз, 5 медаль ол кезде Қазақстан құрама командасы жеңді. Енді бір алтын, 3 күміс, 1 қола медаль. Жалпы енді жаңа спорт түрінен қатысып жатырмыз. Енді бұл үстел теннис, пара үстел теннис, әйелдердің арасында пара каноэдан. Және 96 жылданың кейін пара волейболдан. Енді айтуға болады, ол енді жалпы, жалпы енді барлық ұйымдардың, спорт ұйымдардың бірлескен жұмысы. Марат Мырза, енді алдағы уақыттар осы паралимпиада ойындарын тек қана паралимпиада жарыстар кезінде ғана емес, былайғы уақытта да ұлықтап, былайғы уақытта да үнемі жарнамасын, былайғы уақытта да бұқаралық сипат ретінде алатынына үмітіміз көп. Уақыт бөлгеніңізге, сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жеңісті күндерде жолығайық.